Кейінгі толқын қойдың жілігі мүжіп асығын алып, оған қорғасын қоймаса да төл ойнымыздың жаңғырғанына не жетсін. Асқатудан мемлекеттік жаттықтырушы Жомарт Оразов студиямызға келіп отыр. Қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіз. Сонымен асығатудан көшпенлер ойны болады 42-те. Оған біздің елімізден неше команда қатысады, осы жайында айтып берсеңіз. Асығату көшпенлер ойындары бағдарламасына тұңғыш рет еніп отыр, биыл елде өтетін болғандықтан. Және оған бізде 5 асықтан қыздар құрамасы, және асық атудан ерлер құрамасы 4-4-10, 3 ойын негізгі, және қосалқы бір ойыншы қатысатын болады, 8 спортшы қатысатын болады. Жомарт Мырза, асық ату деген кезде, асық ойыны деген кезде біз тек қана осы қазақтарда ғана өзімізді елестетеміз. Дегенмен де басқа ұлттардың да бар екені рас қой, жалпы қай елдер асық ойнайды бізден басқа? Бізден басқа қырғыздар ойнайды, олардың ордо деген ойыны бар, және бізге ұқсас тағы да бір ойыны бар. Монголия ойнайды, башқұрттар ойнайды, Якутия, Саха республикасы ойнайды, татарлар ойнайды, хакастар ойнайды. Біздің түркі халықтарының барлығы дерлік. Ноғайлар мен сосын халықтар да бар екен. Иә, башқұрттар, ноғайлар ойнайды міндетті түрде. Енді жақында елімізде халықаралық асығатудан федерация құрылды. Жаңағы айтып өткен елдеріңізден басқа қай мемлекет бар? Ол айтып өткен мемлекеттерден басқа бізде Қытай Халық Республикасы қазір кірейін деп жатыр. Өзбекстан кіреді, Тәжікстан кіреді, Испания кіреді, Венгрия кіріп жатыр. Хат жазды қабылдау жөнінде. 10 елден асырайын деп отырық биылдың өзінде мүшелердің саны, мүше елдердің саны. Енді федерация немен айналысатын болады? Ұлттық ойынды ұлықтаумен қатар тағы да мүмкін жаттықтырушыларды дайындайтын шығар, бірегей барлығыне ортақ ереже талаптарын бекітетін шығар. Осы күндері жаңа қағида жазылып жатыр. Бұрынғы ереже бізде енді өзгеріске ұшырау керек, өйткені кемшіліктер болды. Қазір толықтырылып, жаңадан қағида бекітілетін болады. Сонымен қатар біз бейнероликтер түсіріп, шетелдіктерге ыңғайлы болу үшін ағылшынша дубляжда бұны таратумен де айналысып жатырмыз. Және құрал жабдықтардың, асық атуға қатысты құрал жабдықтардың бәрін заңдастырып, мысалға асықты сатып алу қойдың артқы сүйегі. Кілемі бізде бұған дейін ковролин, Қытайдың ковролині бетіне қағаз көшпен жарыс өткізіп жүрдік бұған дейін. Оның бәрін құрал жабдық ретінде тауар белгісін алып федерациямен, және шетелдіктерге таратып, жарыс өткен жерге сыйлық ретінде қалдырып, іштегі студенттерді, шетелдің студенттерін дайындап, әрқашанда өздеріңіз білесіздер, бізде оқыған жері, оқыған ел ыстық болады студенттік өмір. Олар үйреніп, барынша ережесіне қанығып, құрал жабдықтарды алып, шетелге алып кетіп үйретсе, солардың командалар алып келсе ертең әлем чемпионатына. Жаңа осы тұста сұрай кетейін, әріптесіміз дайындаған бейнематериалда Greenpeace өз талаптарын қойып отыр деді. Бұл тек қана Greenpeace-тің талабы ма, әлде сіздердің де талабыңыз ба осы асықты пластик асықпен ойнау? Бірақ былай қарап тұрсақ, бұл қойдың асығынан кәдімгі жасалған ол өңдеу де ғой. Өйткені терісін өңдейміз, басқа да спорт жабдықтар мысалы ағаштан жасалып жатыр. Неге осы табиғи асықты қалдырмасқа? Табиғи асықты қалдыру үшін біз бар қойымызды мүмкін құрбан айттағындай құрбандыққа шалу керек болуы мүмкін. Өйткені қажеттілік көп болады. Енді басқа да мемлекеттерде қойылады. Иә, пластиктан өндірудің жақсы жері шектеу жоқ қой. Біз қанша қажет болса, сонша шығаруға мүмкіндік болар деген оймен. Екіншіден Greenpeace жағы халықаралық ұйым, ол айыппұл салып жүруі мүмкін. Олар мемлекетке айыппұл салады оны. Жануарлардың құқығын қорғайтын ұйым болғандықтан. Сосын қойларды да аяу керек шығар. Түсінікті, иә, өз басым мен ауылдың баласымын. Жаңа әріптесім айтқандай, неге шынайы асықты қолданбасқа деп. Бірақ енді сіз айтып отқан, арнайы өндірістен жасалған асықты мен ұстап көрдім. Бірақ ауыл баласы болғаннан кейін, оны ойна өскеннен кейін бір түрлі қанағаттанбадым. Бірақ дегенмен жоғарыда айтқан ережелерді ескерсек, әрине осы жүйе дұрыс секілді. Енді бала кезден ойна өстік, қазір енді қарындастарымызға да осыны енгізіп жатыр екен, нақты айтқан кезде білім беру ұйымдарына. Бұл қашан жүзеге асырылады, қалай жүзеге асады, қосымша сабақ ретінде қосыла ма дегендей? Бізде наурыз айында халықаралық федерация ресми жұмысын бастады. Федерациясы болып республика партиясы фракциясының мүшесі депутат
мәжіліс депутаты Құсбеков Олжас Қайролұлы деген ұлтжанды азамат қызметке кірісті президент ретінде. Қазір бізде оқу бағдарламасы жазылып жатыр мектептерге арналған 1-ші сыныптан 11-ші сыныпқа дейін. Жаздай біз соны жүйе келтіріп, оқу ағарту министрлігімен келісіліп дайын болған жағдайда біз құрал жабдыққа да дайын болуымыз керек. Өйткені қанша мектеп бар? Бізде 8 мыңға жақын мектеп бар екен республика бойынша. Оның бәрін қамту құрал жабдықпен ол үлкен жұмыс. Сондықтан соған дайын болу керекпіз. Жұмыс жүріп жатыр қазіргі таңда. Енді төл ойынымызды дамыту үшін, дәріптеу үшін үлкен жұмыстар атқарылып жатыр екен. Тіпті мына халықаралық федерацияның құрылуы да үлкен жұмыс қой. Енді ең негізгі ойын ол қандай болып есептеледі? Қайсысы? Көшпенділер ойыны ма? Оған іріктелу қай елдерде өтетін болады? Қалай? Осы жайында айтып өтіңізші. Жақсы, бұған дейін соңғы рет Түркияда өткен болатын білесіздер, оған дейін үш ойын Қырғызстанда өтті, Шолпан ата аумағында. Бірінші рет Қазақстанда өтейін деп жатыр. Ары қарай оны ұйымдастыру комитеті шешетін болады. Халықаралық этноспорт конфедерациясы деген Түркияда орналасқан. Сол ұйым шешетін болады. Қай жақ, менімше біз жақсы өткізетін сияқтымыз. Соған да қарайды, ол конкурстық жүйе бойынша деп ойлаймын, кім қай мемлекет алады. Келесі жылы Әзірбайжан сұрап отыр екен, иә? Ол да мүмкін. Қай жақ сұрайды, ол түрік мемлекеттерінің бәрінің құқығы бар ғой өткізуге. Көшпенділер бәрі әрқайсысы да. Сондықтан ал асық бойынша бізде бүкіл асық ату бойынша бүкіл Қазақта бар, әр аймақта әртүрлі ойындарды бір жүйеге келтіріп, бес табан деген ойын бар бізде. Шеңберде ойналады. Қыздарда бес тас деген ойын болатын бұрын, білесіз ғой, балалық жақтағы. Соны бес асықып, ережесі бекіп, 2018 жылы аккредиттеліп, туризм және спорт министрлігімен қазіргі спорт түрінде. Бірақ біз мүдделіміз халықаралық федерация ретінде әр халықта бар ойындарды да асыққа байланысты насихаттауға және жарыстар өткізуге. Мысалға әлем чемпионаты. Жомарт мырза, үш ай бойы дайындалып, мектеп бағдарламасына кіргізуге қазір кірісіп жатырмыз дедіңіздер. Көшпенділер ойындары бар, басқа бар, қырғыздардың ордасы бар, біздің жаңағы асық атуымыз бар. Енді осы жерде бір этнографтармен, тарихшылармен, мүмкін филологтармен байланысыздар ма? Қалай өз беттеріңізбен дайындап жатырсыздар? Әлде қандай негізге сүйенесіздер? Әрине бәріміз ойнап өсіп дегенмен бір арнайы ережесі болады ғой. Иә, дұрыс айтасыз, Азамат. Халықаралық федерациямен бір қаржы қарастырылып жатыр қазір. Конкурс жарияланып, археологтарға, тарихшыларға тереңірек зерттеуге, қаншалықты мысалға фараондардың жағы мұражайында да асық табылды, ол жақта да, Египетте де. Қаншалықты терең тамыр, соны зерттеу бойынша біз халықаралық мүмкін конкурс жариялайтын шығармыз ол жағына. Асық ойыны ұлттық ойын болып табылатын бірнеше елді айттыңыз. Дегенмен де жаңадан елдер қосылып жатыр екен. Енді төрешілер жағы қалай болады? Кім дайындайтын болады? Төрешілер қазірше бізде қазақстандық төрешілер, ал біз болашақта енді тіл білетін жастар, жас төрешілерімізбен шетелдік әріптестермен дайындайтын боламыз. Өйткені қазірде сұрақ туындап жатыр, көшпенділер ойындарына ол халықаралық жарыс болып есептелу үшін әр елден төрешілер болу керек. Оны дайындау мәселесі ұлттық спорт түрлері қауымдастығымен Салжан мырза басқаратын жұмыс басталып жатыр ондайды. Соңғы сұрақтардың бірі, асық ату бойынша кім үздік, қай үздіктерді айтарсыз, фавориттер бар ма бізде? Бізбен көп біле бермейміз, енді көп барды білеміз, басқаны білеміз. Қазақстан құрамасына сүрмергендер жақсы бәсекелес, ол Қырғызстан спортшылар өте жақсы бәсекелес. Өйткені біз көршіміз, өте туыспыз. Өзіңіз көк бөріде, көк барда да бізде бәсекелестік бар. Асық атуда өте қатты бәсекелестік. Қай спортшылар бізде қазір асық атуда үздік болып тұр? Қай спортшылар? Қай аймақ мүмкін? Қай аймақ? Бізде дәл қазіргі таңда ересектер құрамасында Шымкент қаласы мен Павлодар облысының құрамасы өте мықты. Дәл қазір ересектер құрамасында. Ал көшпенділер ойынына қай аймақ қатысатын болады? Ол былтырғы Қазақстан чемпионатының орындысы. Әлде ұлттық құрама жасақталған ба? Жасақталып жатыр. Қазір үшінші оқу жаттығы жиындарына Қырғызстанға аттанып жатыр. Осы айда бізде құрама орда бойынша. Олар да бізге келмекші жаздың күні. Щучинск қаласында Бурабай аймағында оқу жаттығы жиындары өтеді. Министрлік тарапынан, туризм және спорт министрлігі тарапынан өте қатты мән беріліп жатыр дайындыққа. Жақсы. Жомарт мырза,
Жомарт Мырза, студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап бергеніңізге рахмет, сіңізге береке берсін. Бізде студияда қонақта болған асық атудан мемлекеттік жаттықтырушы Жомарт Оразов болды. Хабарымызды ары қарай жалғастырсақ.